Хәнәфи мәсхәбен саклау татар дини мирасын тұрғызу һәм үстерү, дин әһелләренең җәмгыятьтәге абруен күтәрү. 2018 елға диния нәзәрәте тагын нинди мақсатлар куйды? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәле кич мөхтәрәм кунаклар, алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша да җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак битарафлык нейтралитет билгесе. Менә хәзрәт, сездән башлыйм инде беренче сорауны. Менә шушы мақсатларның бузылышы инде менә мин әйтә башладым. Яңа миссия турында да шулай ук сүз күтәрелде, нәрсә турында сүз бара һәм ни рәвешле моңа ирешмәкче буласыз? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Күптән түгел Кама тамагында Татарстан мөфтиятының пленумы үтте, һәм шушы пленумда Татарстан мөфтие Камил хәзрәт 2017 елда башкарылган хезмәтләр турында хисап бирде һәм яңа максатлар куелды. Ул да булса Ханафи мәсхәбен саклау, рухи мирасыбызны торгызу һәм дини әхлакый кыйммәтләрне тарату белән бергә туган телебезне саклау. Һәм менә туган телебезне саклау өчен нинди чаралар башкарырга кирәк булачак, шул турыда да сөйләшүләр булды. Әлхәмдүлилләһ, менә үткән елны туган телебезне сакларга кирәк дип сөйләштек. Һәм менә быел без туган телебезне саклар өчен Казандагы һәм Татарстандагы кайбер мәчетләрдә туган телебезне өйрәнү курсларын башлап жибердік. Біз татарлар деп атала ол курслар. Лекінде ол курслар Россия Ислам институтындағына алып барылайды. А қазір қойыр мәшілерді де ол курсларына ашып жибердік. Хам шынысын да етірге керек. Шушы курсларда туған тілі бізіне ирану білен бірге дені бізінің негізлерін де иретелер. Хам татар тілін иранға келген кішілер тілі бізіне ирану білен бірге дені негізлерін де ирені. Намазға баса. Шынысы яқшы. Аннар енді кайбер кардәшләребез туган телебезгә битарафлык күрсәтәләр, татар телен өйрәнү нәрсәгә кирәк дип әйтәләр. Менә мондый караш тарихыбызны, тамырларыбызны, бай мирасыбызны белмәүдән килә. Шуңа күрә Татарстан мөфтияте бай мирасыбызны таныштырырга, ягъни халыкка җиткерергә тырыша. Әлфәт әфәнде, менә ничек уйлыйсыз? Монда әлбәттә инде без мондый яңалыкны ишеткәч, бер яктан әлбәттә сөенәбез. Шулай да менә менә мында сөйләшкән вакытта булса да, ничек уйлыйсыз, дөнья нәзәрәтенең миссиясе булырга мөмкинме бу туган телне саклап калу, үстерү? Беләсеңме, дөнья нәзәрәтенең әлеге туган телебезне яклау һәм саклауга нисбәтле әлеге мөрәҗәгать белән чыгуы һәм Камил хәзрәтнең бу мәсьәләне күтәрүе ул бик вакытлы, урынлы һәм мин аны бар тик хуплыйм. Шунысы бар, ул тарихыбызда булган әйбер. Ахыр чиктә дин әһелләре гомер-гомергә динебезне милләт, әхлак мәсьәләләре белән һәр вакыт бәйләргә тырышканнар. Ул бары тик менә 20-нче гасыр башына кадәр генә милләт буларак аерым чыгарылмыйча мөселманлык кысасында каралган. Ләкин инде 20-нче гасыр башыннан башлап диния нәзәрәтендә дә әлеге мөселманлыкны без татарлар біз нәқ міне өзі біздің бабаларыбыз сойлаған дин юлына шушуқ Ханафи мәсхәбін яқлаушылар бұларақ шушыңа бейләгіннер. Әйінде келген уақытта мәселеге теге аның қамәлге ашырылан келген уақытта білгілі мәшітләрі бізді татар тілін үйрету ол тілі бізді яқлау хам сақлауының бір шарасы. Бұлара ол бұлсын, қолсын. Ләкин бөтен мәсьәләне менә шушы дин әһелләренә кайтарып калдыру куркынычыннан мин бераз куркам. Ягъни ул башка һәм мәктәп, хәвуз, һәм киң җәмәгатьчелек белән эшләүнең күп төрле чаралары бүген әле утырда сөйләшербез белән бергә янәшә параллель алып барылырга тиешле чара. Хышыгыз, Ирек әфәнде, шул вакытта бит күбрәк хәзер менә диния нәзәрәте нәкъ менә шушы эшләрне башкара, иң беренче күтәреп алды, ниндер эшләр башланды, башка җирләрдә алай ишетелми бит әле. Чыннан да, бүгенге шактый авыр чорны узганнан соң, мәгариф өлкәсенә, мәгариф җитәкчеләренә, мәгариф системасына гомумән күп тәнкыйть утлары атылганнан соң, инде мәктәпләрдә зур чигенешләрдән соң, ауыр хәлдә калдык. Шуннан да халык аптырашта калды. Моңа кадәр без нәрсә эшләдек соң 20 ел буе? Бу дөрес ел түгел иде мине дип. Һәм шуннан да бер әйберне аңлатырга кирәк. Ул футбол тубы түгел. Мәктәптә килеп чыкмады, имеш татар телен гаиләдә өйрәнек. Аны гаиләдә генә дә өйрәнеп булмый. Телне бары тик мохиттә саклап була, ә мохит ул һәм кибет, һәм мәктәп, һәм гаилә, һәм транспорт, һәм әлбәттә
дин мәшет дин әһелләренең роле. Мин бүген бу тапшыруга килгәндә дә килүемнең дә бер сәбәбе бүгенге мөфтиятебезгә, мөфтиятның җитәкчелегенә үз хөрмәтемне күрсәтергә теләвем иде. Чөнки шушы катлаулы чорда мөфтиебез, мөфтият үзенең ачык позициясын һәрвакыт эзлекле рәвештә күрсәтеп бара. Әйе, телне сакларга кирәк. Әйе, татар теленең мөхите ул әле мәчетләр. Әйе, мәктәпләр дә күпмедер күләмдә без кимедек, әмма безнең мәңләгән мәчетебез бар бүген, йөзләгән имамыбыз бар, алар дәрәҗәле кешеләр җәмгыятьтә, аларның һәрберсе артында мәхәллә тора, гаиләләр тора, алар һәрберсе халкыбыз белән аралаша торган кешеләр. Әлбәттә, бу авыр чорда мөфтиятның сез ялгыз түгел, монда эш авырайды, әмма авырлыкның бер өлешен мөфтият мәчетләребез үз өстенә алачак дигән фикер, ул бик урынлы. Чөнки кешегә бу тормышта үзен ышанычлы хис итү өчен терәкләр булу кирәк. Һәм терәкне ул күплектә дә күрә, менә ялгыз түгеллегендә күрә. Әйе, мәктәптә аурайды, әмма безнең имамнарыбыз бар. Безнең гаиләләребез бар. Менә шул вакытта алар башка ишмалар эшлисе эшне үз эшләренә алалар түгелме? Юк, эшне бүлешергә кирәкме? Һәркем кеше җиткәнчә тартырга тиеш. Менә син кеше өчен уйлама. Әйтик, бетте инде бу татар теле мәктәптән чыгып киткәнгә дигән фикер булган. Без алар белән шулардан түгел, шуңа күрә җыелыштык монда, шулай бит. Үз өлешеңне тиешенчә тартып барырга кирәк. Ә нәтиҗәсе уртак булсын. Уртак булса, максатыбыз уртак, чөнки шулай бит. Нәтиҗәсе уртак булганда, хәтта җиңелүне дә кичерү җиңелрәк. Шулай да гүзәл видео язма кара, без гәнәр дәвам итербез. Татар телен саклау, милләтебезнең гореф-гадәтләрен, динен саклау, ул әһәмиятле әйбер. Һәм инде бу эштә барлык милләтебезнең барлык катламнары да катнашырга тиеш. Ул да булса, дин әһелләре булсын, зыялылар, укытучылар, җәмәгат эшлеклеләре, укытучылар, гади халык һәм башкалар. Бу әлбәттә бик саваплы һәм әһәмиятле эш. Тик монда бер сорау туа. Менә бу 25 ел эчендә дөнья нәзарәте башка эшләр белән шөгыльләндеме? Ул башка юл белән бардымы? Нишләп соң аерым бу теманы чыгарып, безнең дин әһелләребез моның турында ачыктан-ачык сөйли. Димәк, ниндидер сәер әйберләр бар. Хәзрәт, әйтергә кирәк, дин әһелләре һәр вакытта динне һәм милләтне саклап килделәр. Алар һәр вакытта өйрәттеләр, милли үзенчәлекләребез, туган телебез Аллаһ Таала тарафыннан бирелгән әманәт, ягъни сакларга бирелгән бүләк. Әманәткә хыянат итәргә ярамый. Әгәр дә без туган телебезне өйрәнмәсәк, туган телебездә аралашмасак, без Аллаһка каршы килгән булабыз. Менә шушы турыда дин әһелләре, безнең галимнәребез, менә Шәһәбетдин хәзрәт Мәрҗани, Абдурахим Мутазимани һәм башкалар һәр вакытта шул турыда сөйләделәр. Мәсәлән, Шәһәбетдин хәзрәт Мәрҗани 30-дан артык хезмәт язган. Аның хезмәтләре күбесенчә гарәп телендә, ләкин ул халкыбызның тарихы турында, милли тарихы турында китапны татар телендә язган. Шулай итеп ул телебезне һәм тарихыбызны белүнең әһәмиятен күрсәткән. Әһәмиятен күрсәткән, шул вакытта без монда җыелдык, әмма алар да барса тәрҗемә ителеп бетерелмәгән бу көнгә кадәр шундый олуг шәхес булып торалар. Хәзрәт белән килешмәвемне әйтәсең килә, бер мәсьәләдә һәр вакыт дин әһелләре милли хәрәкәт белән бергә булды дигән сүз чынбарлыкка туры килми, бәлки Татарстан җирлегендә шулайдыр, әмма илебезнең күп кенә төбәкләрендә мин моны үз тәҗрибәмнән чыгып әйтә алам. Мөфтиятләрдә, имамнарда шундый сүз булды. Диндә милләт юк, динебезне белсәк, вагазның нинди телдә булуы мөһим түгел, кем килсә дә килсен дигән фикер булды. Шуңа күрә бүгенге мөфтиятның позициясын менә милләт белән бергә бәйләп күрсәтүенең мөһимлеге тагын шунда, үрнәк күрсәтә Татарстан мөфтияте, башка мөфтиятләргә дә. Чынлыкта бит Россияның бөтен төбәгендә эшләүче Кавказдан кала. Бөтен мәчетләр, алар нигездә татар мәчетләре. Һәм алар һәр вакыт менә хәзрәт әйткәнчә милләтне һәм динне бергә алып бардылар. Бүгенге көндә милләт өлешеннән баш тартучы мөфтиятләр, имамнарыбыз илдә бар.
Татарстан мүфтиінің іші аларға өрнек болсын еді. Мне решта бой, шунда еще надо зур миссии, миссии диген сузи янграгаш бу бигрек тебе теле, мақсаттан да тегі юғарра кебек. Нира ушли иршы була маңа, сіздің фикіргіше, бүнгі вазгетті? Біздің тапшуының да есімі тайыны нұқтасы, шынапта мене тіліні сақлап қалуының тайыны нұқталағын іздегі кекті бағынадық бетінде. Шынан бұл нұқтасы, ол Татарстан мүфтиеті, Камил Хазіретке рахметкен айтыға керек. Бір қарағанда мұнда шик білдіру болды, мен аны да аңнайым. Бұл хәл бір қарағанда тігі аптыраған үрдек арты білен күлге шумар деген кібікті. Әбітәлі шынау ақытта мен мәселен бір екі дәрісті болдым. Әміне шы өбіз татырлар көресі башылан қаштым. Әндағы келген кішілеріні тұрнадым, кімдер екенін көрдім. Қазақстаннан қайтқанлар, тірі татарша біліп бітірмейбіз, алар язу тілін білмейлерінде. Қайбір сәйте, менде татарша балаларымды, анықларымды татарша сүйлешіңіз деп әйтемін деді. Шылы уақытта сезем дей, мен өзім ұрысша ойлым дей. Менім дей татарша ойлысым келеді. Анықларымды татарша тәрбиелесім келеді. Анасын шонды не болды, мен әші курслар ұйыштыру оңайынан, мен әбет біздің жәлі Хазірет сөйлей, халықның 4%-ына динге шана, әлінің де 2%-ына мешітке жүрі деп, жұмға намазына жүрі деп. Шылы уақытта... 3-4% деп әйтелер. Шулайдыр. Бәлкен 10% болсын айды, әлекен 90% қола. Шылы уақытта мұнды фикірде бар, көп кіші бейт мәшітке келмей, неге бүтін де татар конгресінің филиаллары үйіштірмей екен бұл үшіні деп. Шынапта бүтін кіші де мәшітке келеге базмас қамын кейін, қиық сынырға қамын кейін. Анасын біздің яқты да мені, менімше ол біраз дұрысырек болмады кібік. Районларда татар іштимағы өзәрінің жерлі жетекшілері етіп, мәселен Башқұртстанда қойдылар, Башқұрт құрылтайы әхілілері район башлықтарын, яки район башлығы орынбасарларын. Аның қолында финанслар бар, ол тілесен енді бинаны ала. Мәселен, бізде де шулай ішілеген мысалар, әйтік, Саба районында, Саба районы хакимиеті башлығы, аның орынбасары бар. Башлық мұндағанда тігілер ішінің башқары үйде. Мия қаса ішінап та диния нәзәрәті бік мату. Іш башлыған, қазір мұна орынлардағы бірінші рәтті бізәлі бейт біздің күші біз жеті Татарстанларына, біз Татарстанда ешейбіз, башқалыға айтәлмейбіз, әйтек аны Рауил Ғанеттін тілесе өткері, тілемесе ек, шынки аның мәжетіне ерушілерінің 90%-ның Кавказларда өзбәкілер, Азия халқы. Бұл үшіні көтеріп алырға, хәм татар конгресі филиаллар, районларда ештіруға тиішілер. Олар нере ұшылы мұны ештіруға мүмкінсі? Мұны тұрында сілешу, біздің рекламадан соң дауам етірбіз, бізден айырылмағыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында тайыны нұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Реклама кетіралдан нәреші табой мұны Татар конгресінда мұнда шушы ішке жәлі бітірге керек деп әйтті. Оланы іштіруға тиіш деп әйтті. Сіз неше өлесі ерге фәлі келшесі мұ? Тамамламады. Рахметіңіз ұйы. Анасы мұны нәрсе етмекші болам. Бұл дәрістілер бастырып шығырдылар. Әлбет болу башта біз татарлар деген көрес ол Россия Ислам институтында алып барылай еді. Дәрістілік үйоқ еді. Мені нәзірет тағам бір зор үшіледі дәрістілік бастырып шығырды. Мұны енді Россия Ислам институтында ашылды 2 жылылық Ринат Закировның тәқдімі білен татар тілі хәмәдениеті кафедрасы. Мені шыл кафедра оқытушылары дәрістілік әзірлеп шығырдылар. Қызғаныш әлігінің бәлкен менден ол шылай дұрыс өректір де тиражы аз. Шынки енді мені шыл дәрістілік бастырып шығыға оқ. Россияның түрлі өлкелерінден бізге де шыл кітап болмас мы деп тәқдім мұржағат ете башадылар. Дүрсәл ұлы қазіргі рәсімді түгіл. Хәм әліғанда еуішілері әдәлігінің қолларына бермейлер деп әйтем, шынки тек ажуас. Әмі әйінділер келешекте бұл дәрістілікіні түсінетіп шығармақшы болалар. Мәне біз көрәміз біт, ингіліз тілі дәрістіліклері бар, түрік тілі дәрістіліклері бар. Алар шындай түсілі, матур, ғоди. Мәне шулардан өрнек алып, бізге де шулай шығар керек. Хәм Россияның хәр түбегіне менінде тігі не деп әйтмейм, бұштай деп әйтмейм. Хәр қалды татар тілі үйренуге тілеген кішіні 200-300 сумағына сатып алашақ. Әлбетте тираж не қадар көп болса, ол шул қадар арзанырақ түсе. Шыны әйтек мәселе әзірек шой ұқытқаннан соң болған хилафшылықларыны жиып алып нетесінде қабат бастырып шығарасың бұл бір. Екіншіден мені мәржені дегенде мен нәрсе етмекші болам әлі. Тағын бек зор үшіледі, дине нәзіретті бұрылғы елінің мәржені елі деп иғылан етті.
Субханалла. Алладан уйнай қалыға кек. Ирк әфенді, мен ашылау үләушілер шынан да көп бет. Сізге де олар язалардыр, келелердір. Ләкін ішіні жеріне жеткіруінің ұсуллары түрліше, Татарстан жерлігінде іштимағы үйішмалар дәрежесіне түшіру бұ мәселені бары бір дұрыс болмас еді. Мен өзі біздің дәулет советінде қықым сүрген фикіріні де жеткіресім келе. Ғымен жетекшілер бен аралашқанда да хакимият органдарының да мәғариф системасының да кемшіліклері болды татар тілін. Мына бу 25 жыл ішінде бүтен дәрежеде оқытуны біз кірте алмадық. Бұл ғайыпны түзетерге керек, һәм бұл ғайыпны іштимағы ұйышмалар жилкесіне ғана түшіру хата болар еді. Татарстан жерлігінде мәғариф системасында өзгерішлер, татар тілін оқыту бойынша, жәмғиятыбызда татар тілінің ролін өзгерту бойынша, мына яңа йыл бәйрәмнәрінде ғана барабыз, ял итәргә Горкинский лес икән. Урман деген сүзге орын қалмаған. Міне, ол бетінде зур, миллионлы, бюджетлі орман болды. Орман деген сөз кірмеді. Анда бүгінгі күнде дистелеген мың кіші ері, алар кірген сайын көрілер еді. Лес, орман, икен. Әйтек, міне... Әлі таулық, таулық деп әзіға кек, таулық орманы деп. Аны ойша тейлар. Әлі лесі орман болса да, бұл зур алға кетеш болар еді. Россия көлемінде белгілі іштимағы ұйышмаларға тоянырға керек. Әмі мұнда да кемшілігі біз бар. Ол да болса, хәр бір түбәк өз юлын үзіліп, еллар бұй одашып ерірге мүмкін. Шығыл татар тілін үйретірге деп. Аны бір яқшы ұсылын табып, бүтін жерге тарату зарур. Мен мұны башқа милли ұйышмалар өрнегінде де әйті алам, әйтік мәшіл яхуд ұйышмалары ішілі. Алар бірсі де хәр кім өзі ұйлап тапқан рецепт білен ішілемі. Хәр бір орындағы регионал яхет ұйышмасының аның грантлары бар. Алар мұны түп түгел нендей ішіні башқарыға екенлігі беріле, ол грант бүтін түбәкке беріле, бүтін грант бір дегенде шол бір үк ішіні башқарып шыға, әм ил көлемінде бір нәтижеге келелер. Біз бүгінгі күнде Татарстан хүкіметі де грантлар тарата, әмі мен бұл фикірні хәр уақыт айтып келем, қазір де айтам. Аны кім нәрсе ойлап тапты, шыңа ақша берік деген ұсыл білен таратырға керек ме? Аны бір идеяны, мұна мәржәне елі екен, аны бүтін татар дүниясы, Татарстан дүниясы, татар дүниясы мәржәне елі деген фикір білен ешерге тез. Бүтін түбәкте, бүтін татарға барып жетерде бірдем шаралар системасы ұздырыға керек. Міне, бұл ұсылларыны әлі тұрмышқа ашарасыбыз бар. Бірге әшілесе ішілер, хүкімет, іштимағы ұйышмалар, дин әхілләрі, біз ойырым хәм ғалимнер. Міне, мұнда ғалимнердің ролі бік зұр. Не үшін біз бір система бойынша ішілеме біз? Шынки ол система әлі ғамәлге кіртілмеген, бәлкі ұйлап табылмағандыр. Мысы ғалимнар іші, Фәннәр Академиясы іші шул есептен. Атоянырға тиеш, қам хүкіметке, қам іштимағы ішмаға, қам диният нәзіретінің. Бұл әңгімеді бәйілі диният нәзіретінің әлігі фикірі ол неға қолғанда, біздің енді әлігірек ойларда болып ұзған туған тілі бізіне яқылау, сақылау қаманның келешегі тұрындағы сүйлешуге өсіп барыға тиіштіп сан емінізім. Білесің бе, мұна бұл мәселеге бәйлі туған сұрауларының бірсі, біз бары бір әлігі туған тілі біздіңдегі кризисына деп әйттім көп мәдәрежеде неспәтті туған сәбеп шартларын ашықлау юлларын белгілі деген әйткі уақытында бит міне дине нәзіретінің әлігі ішқамәрін қоқылайбыз біз не үшін? Шынки ол кішінің көңіліне аңына сіңдіріп аның милли өз аңын ұятуыны мақса айтып қоя. Ә милли өз аң ол мектепте балалар бақшасында аның формалашып келе. Шуңа неспәтті мен былайып санайым. Ғұммен хүкімет дәрежесінде бары бір міне Ресейнің 309-шы законнан кері қағу, аның айрым шартларын өзгерту мәселесін көтеріге керек. Шынки аның негізінде милли регионал компания дұққа шығарылды, хәм бүгінгі күнде мектеплерде хәтті татар балалары да Татарстан тарихы, татарының отақлы шақыслары, оларының ішкенлігі турында мәғлімет білмей деп әйтірлік, бік оз дәрежедегіне, әдәбият дәресіндегіне нәсе сөйлеп бұла. Әлікі уақытта көбік, Татарстан тарихы бит, юқ, аны бит қойбір ұқытушыларығына, Ресей тарихына қушып қына, әзгіна ұқыталар. Әнінде зұр тарих, әнінде зұр тарих, әнінде шақыстарымыз бар, әнінде бүгін бит тілі зорланып тұрабыз. Зұр сәңғат янында, кішкенеге сәңғат яши, әдәбі тілі янында, оғам тілі яши, кухне тілі яши, кухне тілі де бұлмай ешек,
Менеше мектепте фенни укытмасалар, тухайларны, жәлилләрне, декметләрне укытмасалар, әдәби тілне балаларны башына сиңдерге тырышмасалар, кухня тілі де, урам тілі де болмайша, татарша мультфильмдар болмаса, татар кукшаклары болмаса, программада... Шынанда, маңа комплекслы қарырға керек, шынанда бір... Бала кумна телефон ала, иртибар иткенегіз барыда. Троллейбусқа кіресің, автобусқа кіресің, баланың қолына телефон тұттыралар. Аларында ойнап баралар, шауламасын дебінде. Шында татарша ойынлар юқ екен. Бала бит... Замана білен бірге атларға керек, шулай бет. Баланың тілі... Аларының мәнсағатларын да істәті тұрға керек. Шында ғажеп нәрсе бар. Қайбір атаналар, зоналар, баламызның тілі ұғышы ашылды дейлер. Әлбетті ошылар ұшша, шынки туғында қолына планшет тұттыралар, ноутбук тұттыралар, телефон тұттыралар. Бұл әлігі де баяғы Рештабой ғойледегі әтті әнінің ролі тұрында сөз бар, ашылай бет. Мұхит болуға кеш, мұны еңі әфенде айтты, мұхит. Хәм альтернатива бұл мұ? Мен сұңға арада өзім ТНВ-дағы фиксилеріне қарым. Шынки сифатлы тәржі, біріншіден мұны деген трендтағы, модадағы мультфильм, екіншіден замана білен бірге. Міне, ол бұ каналда русша бара, бұ каналда татарша бара. Әйтек, мен аны татарша, мен ағам бізге аны татарша тыңлау ұмайлырақ. Хам сифатлы да, мен аны бұл мұхид. Құрметлі қонақлар, бүгінгі біздің ұшырашуыбыз бірінші ратта әлі мультфильмдарға да бағышланмаған шолай бет. Біз бүгін Дүния Назаратының ұзған елдіғы үшенлігіне нәтиже ясыбыз. Хам келесі елға нендей мақсатлар үшін тұрында сілешебіз. Видеозманы қарабызыға әлі Сургуттан анар дауам етірбіз. Ислам діні милләтіміздің сақтауда ахамиеті бек зор. Мен әйтердім, хәтті ислам діні бұл милли тіліне үйіне сақлау түгіл, анан башқа тармақларда да ахамиеті зор. Біз өзіміздің милләттәшләребізге, читтіті бекірді яшаушы милләттәшләребізге, мәсітлерді түрлі чаралар өткәрәбіз татар тілінде. Рағайып кешелері, Лейләтул Қадр кешелері, Рамазан айында, Құрбан айтлар уақытларында. Қамшылай өк, өзіміздің милләттәшләребізге илерді шындай мәжілісілер өткерілге тағдим етеміз. Елына 2-3 мәжіліс өткерілге тиіс шығар бір кішінің иінде. Бұл діни мәрәсімдерде балалар қатнаша, хайыр дұғалар татарша қолына. Бұл балаларға ғұмыр бойына істелік болып қала, һәм алар да шушы елаларына дәвам етуге сәбәп болып тұра. Міне біздің ғазіретлердің сөздерін ешткенен сұң, әлбетті тағын әйленіп қайтас келешіл мақсатларға. Шылайық біздің мүфте етіп ұзды, дин әхілердің жәмғайеттегі ұрынын көтәру шылайық мақсатларын бірсі болып тұрады еді. Міне нере ұшылы мұны көтәрмек іші боласын, шек тұрмышқа ашырмақ іші боласыз, Нияз ғазірек? Татарстан мүфтеті бұ юнәлішті зор іштер башқара деп әтерге бола. Дин әхілдерінің дәрежесін көтерер үшін, алардың білімлерін көтерге керек. Шыңа көре, ел сайын имамлар үшін білімлеріні арттыру курслары үшіліп келе. Хәм бүтін райондардан имамлар келіп, шушы курсларда қатнашалар. Хәм анда дини білімлер білім бірге тарихы бізні да иретелер. Біздің рухи мирасы бізні жеткерелер. Шыңнан да мұна татар тілі бізге, туған тілі бізге бейтарафлық тарихы біздің білмеуден келе. Әгер де біз өз тарихы біздің, мирасы біздің білсек, яқшы білсек, әлбәтті туған тілі бізге қарата құрмет болашақ, мұхаббет болашақ. Хәм біз ол тілді өзі бізді сілешірге тұрышашақ біз, хәм балар бізға да иретешек біз. Туған тілі бізді нашар сілешсек те, ұялмасқа керек, аралашырға керек, хаталар болса да, барыбір сілешірге керек. Көбірек сілешкен сайын сілем тілі камилеше, шыма көре балылары біз білен, анықлары біз білен, туғанлары біз білен сілешек, аралашық шушы тілі бізді. Хәм енді халқыбызға бай мирасы бізді жеткірір үшін Татарстан мүфтияті ұлы ғалимлер біз тұрында документал фильмлер әзірлі. Бұл біз Шахаббадин Хазрат Мәржани тұрында документал фильм әзірледік. Ол енді рус тілінде башта әзірленді. Біз қазір аны татар тілінде әзірлейбіз. Ол енді хеш шексіз тезден татар тілінде болашақ. Хәм біз енді ол фильмні тараташақ. Ғалимы біз Хатип Мендіғұловта шәшіреп шықты. Мұнды әйбірлерін ішілігінде башта татар шәшілігі әтейді. Шынке ол бейті татар халқына, бірінші ғата татар халқына үнәлдігілген. Аны бірінші ғата татарлар қойға тейіштілер. Аннан сыңына башқа тілдерге тәржім әйтігі бұла. Шынлапта, мұна дин әхілдерінің жәмғиеттегі орынын мүсілман дин әхілдерінің көтеру бік те керек. Міне әдебиятта һәм сәнғатта дин әхілдерінің яқты, матур образларын тудыру, ол бік те мүһим.
Мен ойрым спектакльдер біз болды, олар біне холы хуплады, лекен андилар алар біреу, икеу түгіл, унау илді болырға тиешілер. Мен шуан испетлі. Да, фанды, шынан да, біз кешмемі кем түгіл, хам, әлігі дүния назареті қойған шушы зур миссия, мен қолса ол дүния назаретіне кеді түгіл, бары бұзға да, бүтін өзін татар деп есәбілеген, хар бір кішіге де қағыла, хам, дүния хілеріне кеді түгіл, Рәшит абай, хам, өлім бүнгі тапшырудан сын да, сіз де ойланырсыз, хам, өзігізнің үлішігізні кірттерсіз, әлі ел башланағына біздің мақсатлар изгіден. Деген тілекте сау болашабыз, есен емен болығыз.